Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Айжан Алиясқызы. Жамбыл облысындағы жарылыстан соң біраз мәселенің беті ашылды. Қазір қылмыстық кодексінің 462-ші бабы 3-ші бөлігі, яғни оқ дәрілер жарылғыш заттармен жұмыс істеу қағидаларын бұзу бойынша жүргізіледі тергеу. Демек, әскери қоймадағы қару-жарақ, оқ-дәрілер дұрыс сақталмаған немесе мерзімнен өткен болуы мүмкін. Елімізде әскери қоймалардың саны аз емес екенін ескерсек, ол жерлерде де жарылыс болмайтынына кім кепіл? Бүгін біз осы сұрақтарға жауап іздейміз. Ендеше студиямызға келген мамамен және Skype байланыста отырған спикерлермен таныстырайын. Студиямызда Ермек Сейітбатталов, отставкадағы полковник, Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі оперативтік жобалау департаменті бастығының орынбасары қызметін атқарған, әуе қорғаныс күштері бастабының бастығы, бас қолбасшының бірінші орынбасары міндетінде болған және 2016 жылдан бері отставкада әскери ұшқыш. Сәлеметсіз бе? Сондай-ақ Skype байланыста Айдос Сарым, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, Нұр Отан партиясы фракциясының өкілі. Сондай-ақ Оралбек Ысқақ, саясаттанушы. Сәлеметсіздер ме? Енді Жамбыл облысындағы жарылыстан кейін біраз уақыт өтті. Осы аралықта соңғы мәлімет бойынша қаза тапқандардың саны 15 адамға дейін артты. Ал жараланғандар әлі де ем қабылдап ауруханаларда жатыр. Сондай-ақ әлеуметтік желілерде көптеген видеолар, бейне жазбалар таралуда. Онда өздеріңіз көрген боларсыздар, мейрамханада кафеде тамақ ішіп отырған қыздың бетіне қаншалықты жағы жарылыстың шынысы тиген, жарылыстан шыны тиген көріністі байқадық. Сондай-ақ әскерилердің, нақты айтқанда өрт сөндірушілердің бейне кадрлар тарады. Ол жерде олар, мынадай мәселен айтқан, әскерилер, әскери қоймада жарылатын зат жоқ деді. Сол себепті біз ол жерге өрт сөндіруге қорықпастан бардық деген. Бірақ өздеріңіз білетінде одан кейінгі жағдай өздеріңіз көріп отырсыздар. Адам шығыны да болды, зардап шеккендер де бар. Бұл нені білдіреді? Яғни қазір соңғы тергеуге қарайтын болсақ, тергеу жаңағана айтып өттім. 462-ші бап 3-ші бөлік бойынша қылмыстық кодексінің тергеу басталды. Ол дегеніміз жарылғыш заттармен жұмыс істеу қағидаларын бұзу дегенді білдіреді. Мұндай елімізде мүмкін бе, аға? Сіздің сұрағыңызды үшке бөлейік. Ең бірінші бағанағы қарындасымыз кафеде отырғанда, терезеден қарағанда жаңа терезе шынып, түгелі бетіне толқыны жеткен демек. Да, оның алдында біз тағы бейнероликте түсірім бар. Машинадан шығып, жас жігіт. Ана от шыққан жерде сонымен соларда жарылысты түсіреді. Жарылысты көргеннен бастап жаңағы кісіге әуе толқыны келгенше 2 секунд, 2,5 секунд өтеді. Бұл не айтады? Бұл айтады, ол жерге дегенде жарылыс жерген болған жергілікті. Ана дыбыстың да жылдамдығы, әуе толқынның келетін жылдамдығы да 340 метр бір секундта. Сонда біз ойлаймыз, 700-800 қадам бар шығар деп. Сонда соның жаңағы қысымы, нандай қуаты жаңа жігітке келгенде жігітті құлап тастайды. Осыдан айтқанда үкімет қаулысы 400 метр деген дұрыс болмайды. Біз айттық енді. Яғни сіздің айтып отырғаныңыз әскери қоймаларды ауылдар мен аудандардан қашықта орналастыру үшін 400 метр бекітілген, демек ол талапқа жатпайды. Одан қашықта орналасу керек. Үкімет қаулысында 400 метр бұл не ғой? Границасы не әлгі? Шекарасы әлгі запретный зона, кіруге шектелген сондай жер. Ол жарылыстық емес, а бірақ та жарылысқа әрі таман қою керек, одан да. Соң кейін бір айтып кететін бір жағдай бар. Түгел оқ-дәріні шетке шығаруға болмайды. Бір күн, екі күндік соғысқа жақсы, жарамды оқ-дәрілері, техникалар өздерінің есінде болу керек, әскери бөлімдерде болу керек.
Айдос мырза айтқандай, шет жаққа жүгіріп барып тоқтай тұрыңдар, қазір біз қару-жарақты алып келеміз деген ондай әңгіме болмау керек. Енді сіз үшіншіден айттыңыз, мынандай оқиға болуға мүмкін деп. Болып отыр ғой енді. Соң кейін мына іс қозған туралы мен бір пікір айтсам. Былай мен бір мысал келтірейін. Қазіргі заманда мына біздің өзіміздің қалай енді суверенитет кезімізде не болып отыр? Авиацияда бір апат жағдайлар болып отыр. Сонда іс қозғанда ұшудың даярлануға қағидасын бұзған, тәртібін бұзған, талапты бұзған деп іс қозғайды. Ол былай айтқанда дұрыс емес. Дұрыс емес. Қалай болды? Тергеу дұрыс қозғалмайды. Да, да. Соның нәрсе негізі дұрыс емес біраз. Мен ана генералды прокуратура, әскери бас прокуратура, басқа құқық қорғаушы жігіттерге, әріптестеріме айтушы едім былай. Түзу бастағанда мында өлім болды. Сол фактан бастау керек. Әрі қарай жүбін таратқанда жаңағы келесіз. Бұзылды ма, бұзылмады ма, сонда переквалификация болады. Егерде өлім болмаса, чисто техникаға зардап келсе, онда ана әскери бөлім бізге осында зардап келді деп істес болу керек. Сол жағдайда шығару керек. Бізде мынау практика болып кетті. Әлде қолында әліштіме дәлелдеген ана факторларды сұрыптамаған, кінәлілердің кінәсі дәлелденбеген. Содан сразу аша баса, қолда жоқ жағдайды нәрсені ашуға болмайды. Бұл заңға сәйкес келеді, сәйкес келмейді. Неге десеңіз, презумпция невиновности бар ғой. Істі ашқанда уже оларға кінә тапқан дұрыс емес. Ол өздерінің процессуалдық аналардың конституциялары құқысын бұзды деген сөз. Мен сол әріптестеріме айтушы едім, осында ептеп заңның несімен жүріп, ақырын соны ашу керек деп едім. Айдос мырза, сіз бұл пікірмен келісесіз бе? Енді мен әскерилерге сенбес енді құқым жоқ. Әскери азаматтар соғыс жағын, қару жағын бізден жақсы білетін шығар. Біз енді қисынға салып айтуымыз керек сияқты деген. Енді жеке менің ойым, енді әрине прокуратура, тергеу органдары бізден өздері енді анықтай жатар. Бірақ басты мәселе менің ойымша екі қылмыстық іс керек сияқты. Бірінші қылмыстық іс ол болған жағдайға қатысты, екіншісі мына өрт сөндіруге қатысты. Соның тәртібі сақталды ма, сақталмады ма, соған байланысты. Өрт сөндіру кезінде, демек сіздің ойыңызша, ол жерде тәртіп белгілі ережелер сақталмаған. Қауіпсіздік техникасы деген ұғым бар. Осындай өрт болған кезде, әсіресе әскери қоймадағы, ол енді күнде болып жатқан штатты жағдай емес қой. Сондықтан оның өзінің тәртібі, бекіген ережелері болу керек. Және де енді үшінші мәселе, ол туралы енді жаңа министрге де тапсырылып жатыр. Осы кезге дейінгі тексеріс нәтижелері. Қандай комиссия осы қойманы тексерді, қандай үкім ұйғарым шығарды, сол айтылған сындар қаншалықты орындалды деген. Яғни осы қойманы, дәл осы қойманы тексерген министрліктің немесе басқа ведомствоның азаматтарына қатысты мәселе керек сияқты. Сондықтан үлкен бір шешімдерге келуге де болатын шығар. Бірақ енді тергеу бітпей жатып, енді үлкен әңгіме айту, немесе әлеуметтік желінің басқаның желіне ілесе берудің де үлкен қажеті жоқ. Бұны үлкен байыппен, ақылмен жасалатын шаруа. Бірақ тергеу аяқталғаннан кейін сөзсіз барша кінәлі жауап беруі тиіс. Керек болса погонды жылу керек, одан қалса басынды жылу алып қолына беруге болады кейбір азаматтардың. Иә, бұған дейін сіздер біздің мына түскі формат бағдарламасына қатысқан кезде бірқатар келелі ойды айтқансыздар. Енді жалпы бұл жүйеде нақты бір жұмыстар керек екені түсінікті. Президент министрдің Нұрлан Ермекбаевтың отставкасын қабылдады, ол кісі орнынан кетті. Орнына осы уақытқа дейін вице-министр қызметін атқарып жүрген адам тағайындалды. Енді ол қаншалықты осы жарылыстың салдарын жоялады. Және тура сол арыстағы жағдай тағы да қайталанбай ма деген сұрақ елді мазалайды. Өйткені
Өздеріңізде білесіздер, арыстан жартысы көшірілген оқ дәрілер қару жарақтар сол Жамбыл облысындағы әскери қоймада сақталған. Бірақ бұған дейін министрдің өзі ол жерде техникалық қарулар деп айтқан еді. Жарылмайды деді, бірақ соған қарамастан онға жуық дүмпу болды. Оның салдарын көріп отырмыз қандай болған және оның күштілігінде жаңаға өзіңіз айтып өттіңіз. Сонда қайталанбас үшін не істеу керек? Яғни қазіргі еліміз, қазір біздің елімізде менің білуімше 44 тіпті одан да көп болуы мүмкін әскери қойма бар. Олардың дені әлі де елді мекендердің ішінде не жанында орналасқан. Енді ол жерлерге бәлкім тексеріс жүргізу керек шығар. Барлығын жаппай тексеру жұмыстарын бастау керек пе? Ондай бұйрық қабылданды, комиссия құрылды жаңадан. Сол комиссия барлығын тексеріп, қарап шығу керек. Соның нәтижелерін өз басым енді Қорғаныс министрлігі қандай режимде болса да осы парламентке келіп есебін берсе екен деген талап тілегіміз бар. Соның нәтижесінен кейін енді көріп жатармыз. Бірақ сөзсіз қажет екені осы оқиғада нені көрсетті? Біріншіден ана қоймалардың көбісі совет дәуірінен келе жатқан дүниелер. Ол кезден бері қару жарақтың үстіні да өзгерді, табиғаты да, күш қуаты да артты дегендей. Есесіне сол заманнан бері елді мекендердің біразы өсіп кетті. Бұрын мысалы қаланың сырты болғандар қаланың іші болып кетіп жатыр, басқа дегендей. Осының бәрін ескере отыра, жаңа 44 қойманың тексерісінің нәтижесімен осының барлығын зерттеп, үлкен кешенді бағдарламалар жасау керек. Өткенде министрлік айтып қалды, екі жаңа қойма деп. Бәлкім одан да көбі керек шығар. Яғни тиісті бюджетке қаражат салу керек. Және заманауи материалдарды пайдалана отыра, жаңағы қару-жарақтың күш қуатын ескеретін, екінші жағынан қауіпсіздік пен қауіп-қатердің алдын өзі алу, егер әскери жағдай, террористік жағдай болса, қандай жағдайда қандай қойма жақын орналасу керек, ішінде қандай қаражат керек деген сияқты регламенттер мен алгоритмдер керек. Соның нәтижесінде ғана, яғни әскерилердің, кәсіби мамандардың, инженерлердің, басқалардың бәрінің пікірін өлшеп, бәрін зерттеген үлкен алдымен зерттеу қажет, тергеу қажет, одан кейін бәлкім арнайы бағдарлама жасап, осының барлығын рет-ретімен жасау керек. Армия дегеніміз қауіпсіздік ойыншықтар емес. Ол айналып келген кезде біздің қауіпсіздігіміздің мәселесі. Олай болатын болса, үстіртін емес, кешенді, жүйелі, стратегиялы көзқарас қажет екені анық. Осы жерде жатыр ғой. Не себепті мен бұл сұрақты қойдым? Өйткені, өздеріңіз білесіздер, арыстан көшірілгеннен кейін басқа қоймаға Жамбыл жақта қоймаға арнайы тексеріс жүргізілді. Жұмыс тобы құрылды. Барлығын қадағалады. Ол кезде де президент тапсырма жүктеді. Бәрі жақсы деген былайша айтқанда көрмейтін жоқпыз ғой. Қазір мәселе сол тергеудің ішіндегі бір зерттейтін мәселе инспекторлар кімдер болды, әр қойманың артында белгілі бір фамилия бар, әр аймаққа бөлінген инспекторлар бар, солардың бәрін қарау керек. Сонда егер мізге осындай сын айтып едік, осындай мін айтып едік, осындай талап қойып едік, орындалмады дейтін болса, онда сол әскери бөлімшенің, яғни қойманың басшысын үлкен жауапқа тарту керек, соттау керек, ол анық. Ал егер екі жақты жауапкершілік болатын болса, онда енді қорғаныс министрі бәрімен айналса бермейді ғой. Оның арнайы департаменті бар, арнайы орынбасарлары бар, арнайы бөлімше управлениелері бар. Солардың басшыларында үлкен жауапқа тартуға болады. Бірақ енді біз нақты жауабын біліп отырған жоқпыз ғой қазір. Мысалы үшін әлі күнге дейін көп ақпарат жабық тұрды. Және армияға, қауіпсіздікке, қоймаға қатысты ақпараттың көбісі ол құпиялы немесе аса құпиялы деген белгімен шығатын дүниелер. Сондықтан жүрде кәсіби өте үлкен зерттеу тергеу қажет деп отқанымыз осы. Жұмыс тобы құрылды, қазір тергеу басталды, оның нәтижесін енді біраз уақыттан кейін білеміз, бірақ тағы да бір мәселе ол жердегі жұмыс тобының құрамында кімдер бар. Олар нақты шынайы зерттеу жүргізе ме? Әділ түрде бар проблеманы айта ма ашып, жоқ әлде тағы да жасырып қалып кейін салдары қайталануы мүмкін бе мына Жамбылдағы жағдай сияқты?
Осы орайда қауіпсіздікке қатысты тағы бір мәселе туындайды. Ол біздің еліміздің көрші елдерден қару-жарақ сатып алып отырған жағдайы. Қазіргі кезде біз, менің білуімше, Ресеймен әріптестік орнатып, осы әскери салада бір қатар келісімдеріміз бар. Аға, солай емес пе? Ол жақтан алынатын қару-жарақ, оқ-дәрілерді кімдер қалай тексеріп алады деген сұраққа жауап бере аласыз ба? Және олардың сақталу мерзімін қалай қадағалауымыз керек? Ол бұл сұрағыңыз қазіргі қызметтегі жігіттерге беру керек, но бірақ та мен айтам, қандай қағидалары бар. Иә. Ол жақтан біз әскери техника аламыз. Әскери техника бұл шасси дейді. Бұл бөлек. Үстіндегі қару-жарақ бөлек. Оның оқ-дәрілері бөлек. Ал әрбір жаңағы айтқан салалардың өзінің ресурсын сұрақтары бар, мерзімі. Қаншама неге жететінде. Сол түгел категорияға бөлінген. Заводтан шыққанда бір, енді заводтан сынақ өткен, мемлекет сынағынан өткен бір белгілі мерзім беріледі оларға. Мерзім белгілі мерзім берген соң екінші категорияға өтеді. Жаңағы біз айтқан арсенал орталықта болады. Аймақта базалар болады. Шет жаңағыларда жерде қоймалар болады. Соның түгелін тексеріп отырып, бірінші категорияны қалтырып, екінші категорияны шығарып, мына оқу жаттығу әскерилердің де соған беріп отыру керек. Сол жақтан кетіп отыру керек. Жаңада ана бірінші категория жабағана арсенал базадағы нелеріміз оны жаңартып отыру керек. Мен соның бір тоқта кететін айтатын міне. Айтады міне комиссия құрып көру керек деп. Ол өте дұрыс. Мына арыстан кейін қорғаныс министрі өзінің комиссиясын құрды. Қазір де құрып отыр мұны. Тексермек те болып отыр. Ол комиссия қауіпсіздік бізге алып келмейді. Күнделік соларда істеп отырған қызметкер солар өзінің міндетін нақты түрде орындап отыру керек. Сонда ғана біз қауіпсіздікке жетеміз. Мына жақта білімдік жағынан тәжірибе жағынан сұрақтар көп туады. Сонғы бағана мына Айдос Мұрза айтып кетті. Арыстан кейін өздерінің комиссиясы болды. Иә. Енді мынау қайтадан қайталанып отыр. Бағана сіз айтқан арыстан алып кеткен, мында алып келген оқдары мен ойлаймын өзім, біздің кезіміз ондай болған жоқ. Енді бір күйген, сорпадан күйген, соғырлы өліп шетті. Ананы түгелін тексеріп алып келіп мында жарылмайтын жағдайға алып келу керек. Енді сол үшін жарылып отырса, мына тергеу соны шығарса, бұл білмеймін, бұл бастық вообще бас жоқтықты болып шығады. Содан кейін мынау енді менің әріптестерім болса да, бұлар сенімнен шығып қалды. Содан кейін мына мен Айдос Мырзаның пікіріне қосылам. Бұнда қоғамдық, парламенттік бірақ та білік адамдарды. Білікті. Әйбірлерді жинамай көрек. Парламентта да әскери адамдар бар. Әскери адамның да арасынан қарап шығып, соны түгел жақсылап тексеру керек. Сонда қортынды шешім мына министрдің басынан бастап ең сапта тұрған кейінгі жай неге қатардағы жауынгергедікті болып шығады. Содан кейін енді қандай шаралар білетін енді уже жоғары қолбасшымыз біледі, президентіміз. Солай енді. Мен соның пікірім солай мен. Қазіргі мына геосаяси жағдай ушығып тұрған кезде біздің еліміздегі қоймалардың өз-өзінен жарылуы былайша айтқанда бір мазаққа да айналып бара жатқандай. Қоғамда да сыртқы мына күштердің әсері болуы мүмкін бе деген сұрақ туындап жатыр. Қаным, сіз де айтқаны, мына ел өз қорғаныс министрінен қорғанып жүр. Дұрыс емес ол. Дұрыс айтасыз. Шынын айтқанда мазақ сияқты болып кетті. Yeah. Ал енді былай жарыстардың оқиғасынан қарасаңыз, 1991 жылдан қазіргі әлемдесе қараңыз. Сонда жарыстар 94 жылдан бастады ғой деймін. Мынау Дальний Восток дейді. Сол жақта былай картаны көзіңіз елестетсеңіз, сол жақтан келіп Оралға келеді. Соңғы қайтадан келеді 97 жылы.
Sonki nau Nigedikte Saratovga jetet. Sonki Kazakstanga kiret. Kazakstan Ukrainaga kiret. Soyun Sankt-Peterburg jakta jarlıs bolot. Потом кайтадан кетет. Потом мынау биздин ана Тажикстан, но сонда карасаңыз бунун неси бирөө сону издеп жүрүп жарып жүргөн сыякты болот. Сонун кийин ар кара Чехияга барат. Оралбек мырза, бул пикир менен келисесиз бе? Калай ойлойсуз? Сыртка күчтөрдүн асири болуу мүмкүн бе? Кайтадан кайрылуу күн әріптестер, армысыздар. Мен бул пикир менен жалпы келисүүмө деп болады. Өткөн арстагы жарылыш болгон кезде арнайы комиссия курулган болатын. Ол жерде барлык оқ-дарылар текшерістен өтті. Бірақ та сол оқ-дарылар текшерістен өтіп, Жамбыл облысында жарылып отырғаны негізі үлкен күдік туғызады саяси тұрғыда. Бұл жерде 3-ші қасақана топтарда болуы мүмкін деп ойлауға болады. Өткені геосаяси жағдайда бізде Қазақстан тан өте ыңғайсыз географиялық мекен жайда орналасқан. Біздер мұхитпен де шектесіп жатқан жоқпыз. Айналамыз былай қарағанда бізден әлдеқайда мықты мемлекеттер қоршап отыр. Бірақ та комиссиядан бөлек негізі Қазақстанда өз саласын, өз мамандығын білікті білетін азаматтар толыққанды 100% толықтырып отырмаған сияқты. Өткені ол әскери салада былай оңай сала ретінде қарастыруға келмейді. Өткені қазіргі таңда барлығы 21-ші ғасырда қол жетімді болып кетті. Көптеген мақалаларды оқып жатсақ, қазіргі таңда диплом жасау, жұмысқа кіру мәселесі көбісінің былай қарағанда таныс тамырлар арқылы жүзеге асады. Бұл жерде және сол саланы білмей жұмысқа келіп, сол адамның біліксіздігінен де шығып кеткен қауіпті жағдай да болуы мүмкін. Яғни сіз түбіне қарай үңіліп отырсыз. Бұл жағдайда негізі арыстағы жағдай бұл бірнеше рет тексерістен өтті. Тура сол жарылғыш заттар жарылмайтындай комиссия мақұлдауынан шығып қайтадан жарылуы үлкен күдік туғызады негізінде. Саяси тұрғыда саясаттанушы ретінде бұны компаративистикалық тұрғыда анализ зерттетіп қарасақ, бұның астында үшінші күштер жатқан сияқты. Қандай мысалы? Қауіп қай жақтан келген болуы мүмкін? Біздер қазіргі таңда мысалға посткеңестік жүйедеміз ғой. Бұл осы посткеңестік жүйеден де келуі мүмкін. Өткені соңғы кезде тілге байланысты көптеген өршіген мәселелер туындап жатыр. Біздер ол мәселені оңтүстіктен ала алмаймыз. Өткені өзімізбен шектесіп жатқан мемлекеттер, біз қатарлы мемлекеттер, оны біз шығыстан, Қытайдан да көре алмаймыз. Бұл немесе өзіміздің ішімізден шығып отырған қасақ қана бөлік болуы мүмкін. Немесе Қазақстан қай мемлекетке тәуелді саяси тұрғыда, сол жақтан төніп отырған қауіп деп болуы мүмкін. Ал менің ойымша, қазіргі кезде біз мына геосаяси жағдай ушап тұрған кезде әскери қоймалардағы жарылыс болуы шекаралас елдерге былайша айтқанда әлсіздігімізді көрсетіп отырған сияқтымыз. Айдос мырза, қалай ойлайсыз? Әрине, Қазақстанның енді бейбіт заманда жау жоқта, ашық жау жоқта жауынгерлердің мерт болуы ол жақсылық емес. Енді бірақ екінші жағы да бар ғой. Біз енді сөзсіз енді ұлт ретінде өткенде аза күнін өткіздік, армиямызды қолдаймыз. Анамынау тосын жағдай болса, сол армиямыздан артық, сол полициямыздан артық бізде күштік құрылым жоқ. Біз бір жағынан армияның ішіндегі, басқа полицияның ішіндегі қиындықты, қателікті айтуымыз керек, оны мойындап жүйіміз керек. Дұрыс айтасыз. Бірақ өзімізді өзіміз табалап, өзіміздің армиямызды өзіміз жүндеп, жер қылуға қақымыз жоқ сияқты. Айналып келген кезде сол Байзақ ауданда оқиға бір жағынан үлкен бір қиянаттың бесін ашса, екінші жағынан қарапайым жауынгерлердің, лейтенанттардың
прокурорлардың, басқалардың ерлігін де көрсетіп отыр ғой. Яғни біз кез келген осындай бір мәселеге үлкен бір байыппен, үлкен бір тоқтаммен, тек қана бүгінгі эмоция емес, үлкен тарих тұрғысынан да қарайық. Айтып отырмыз, бұл біздің армиямыз, төл армиямыз. Басқа армия бізде жоқ болмайды. Өз армиясын тамақтандырмаған, киіндірмеген, қаруландырмаған халық өзге елдің армиясын тамақтандырып киіндіреді деген қағидат бар. Олай болатын болса, сабақ алу керек, қорытынды шығару керек. Кінәлі болатын азамат болса, оларды сотқа тартып, басын жылу керек, жаңа айтқандай. Бірақ армияның құдіретін, оның құнын, қасиетін, қадірін түсірмей, осы екі мәселені қатар алып жүрсек деген ой бар еді. Иә, бұл пікіріңізбен келісеміз. Әрине, өз-өзімізді табалағаннан ештеңе шықпайды, бірақ өкінішке орай сабақ алып жатқанымызда шамалы. Шындығы сол. Арыста болды жағдай, Жамбылда қайталанды. Алдағы уақытта қайтадан жарылыс болмасын деп тілек. Ал ол үшін не істеуіміз керек? Жаңа, иә, Айдос мырза. Мінекей, сол елді мекен тұр. Кез келген қарулы, мысалы үшін барып, жасақ, қосын, жергілікті халықпен контактіде, яғни жақсы қарым-қатынаста болу керек. Айналып кезде, соның ішінде жұмыс істеп жүрген офицер, контрактниктердің көбісі сол елді мекеннің азаматтары. Бәлкім бұл жерде азаматтық қоғамда бір белгілі бір дәрежеде тартып, осы қаншалықты дұрыс, бұрыс, қауіпсіздігі қандай деген алаңдаушылықты да танытып қою керек сияқты. Яғни, қауіпсіздік мәселесі тек Ақтөбеде ғана топтың мәселесі емес қой, баршамыздың мәселесі. Сақтанғанды сақтаймыз дейді. Бәлкім осындай қоймаларды енді қазір енді кез келген үлкен жоба басталса да тыңдау өткізіліп отырады ғой. Мінекей, осындай экологиялық тұрғыдан, басқа тұрғыдан қауіп бола ма, болмай ма дегендей. Бәлкім жа 44 қойманың арасында да әңгіме сондай жүргізу керек шығар. Жалпы қауіпсіздік мәселесі, ұлттық мәселе, ол көпшіліктің әңгімесі дегенге келтіргім келетті. Бәлкім осындай жергілікті қауыммен қарым-қатынасты түзеу керек шығар. Жұртта біліп жүрген дұрыс шығар. Тіпті мінекей көптеген елдерде осындай жағдай болса, өткенде ана 11 сентябрь туралы әлгі ақштағы фильм көрсетіп жатыр. Жылына 4 рет учение жүріп тұрады екен. Сол сауда мұнаралар тұрған кезде ақштағы 2-1 жыл қираған. Бәлкім сол жергілікті тұрғындарға учение жүргізу керек шығар, басқа да тіршілікті жасау керек шығар. Осындай қауіп енді ол шығуы мүмкін енді. Бүкіл жағдайды ескеру мүмкін емес, бірақ жергілікті халықтың өзінің дайындығы да. Осындай әңгіме болса енді жер сілкінсе осында қашыңдар деген әңгімені айтамыз ғой. Бәлкім осындай да жұмыс керек шығар. Сонда халық жаңағы меңзең болмай, әлгі қайда барарын білмей, паника тудырмай, басқа тудырмай, осының жауапкершілігін маңызында түсіне бастайтын шығар деген ой береді. Меніңше дұрыс ұсыныс, өйткені расында да бұрындары өзімнің де есімде мектеп кезінде зілзала бола қалған жағдайда не істеу керек деген практикалық сабақтар өтетін біз. Яғни қай жерге тығылу керек, қай жерге қашу керек деген сияқты. Енді бәлкім әскери қоймалары бар жерлерде халықты ақпараттандыру үшін расымен осындай оқу жаттығу жұмыстарын өткізіп тұру керек шығар. Азаматтық қоғамды тартудың нәтижесі де алдағы уақытта мүмкін болар. Бірақ құдай сақтасын, мұндай жарылыс тағы қайталанбасын деп тілейік. Бізге берген өкінішке орай уақытымыз аяқталыпты. Міне, маған қазір әріптестерім бір минут қалды деп жатыр. Сондықтан аға, өзіңізден қорытынды сөз алайын. Жалпы тергеу дұрыс басталды ма, және оның нәтижесі оң болады дегенге сенесіз бе? Мен айтайын, мына үкімет қаулысын қайтадан қарастыру керек. Оған ғылыми сараптама жүргізу керек. Сол нәтижесімен соны шығару керек. Екіншіден, әйтеуір тергеу басталды ғой енді. Негізі басқа болса да, әйтеуір біз сол неге дұрыс шешімге келеді деп сенейік. Сонан кейін бағана мына спикерларыңыз айтып кетті. Мына Оралбек мырза айтқан нелер, жағдайларға мен қосыламын. Енді айтады, күніміз жарық болып, жақсы болсын түгел алдымызда. Сенеміз енді. Жаңа келген министр әріптесімізге енді жақсылық дейміз. Қолына жақсы алып істесін. Дұрыс айтасыз, алдағы уақытта
Ешбір көз бояушылыққа жол бермей, бәрі ашық, әділ тұрғыда зерттелсін деген тілегіміз бар. Және Айдос Мырза парламентте отырғандықтан, тиісті органдардан барынша талап етіп, осы жұмыстың оң жүруіне өз септіктеріңізді тигізесіздер деген ойдамыз. Ең басты заң жобасында барлық кемшіліктер ескерілу керек сияқты. Байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет, аға, уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге алғысымды білдіремін. Амандықта жүздесейік. Құрметті көрермендер, бізге берген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін.